Армысыздар, құрметті көрермен, сіздермен бірге Қали Әубәкіров, Қаражашы YouTube арнасы. Кенесарының басы Қазақстанға қайтарылды деп бақ жар салып, жағымды жаңалықпен жуырда бөліскен есімізде. Сөзсіз, Кенесары хан еліміздің тарихында ойып орын алатын тұлғалардың бірі. Оның үстіне қазағым үшін маңызы болып табылады. Кенесары ханның басы мен денесі қосылмайынша, Қазақтың да басы қосылмайды деген болжам айтылған болатын. Сіздер қалай ойлайсыздар? Өз пікірлеріңізді жазып, видеоға лайк басыңыздар. Себебі соның арқасында қазақ тілді контент көбейіп, дами береді. Сонымен қатар каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Ал ендеше кеттік. Кенесары орыс отаршылдығына қарсы әскери қимылды сұлтан кезінде ақ бастаған. 1838 жылдың көктемі. Кенесары жасағының Ақмола бекінісін қоршауға алып, өртеп жіберуімен тарих жадында қалған. Бұл оның азат ету қозғалысының басы еді. Бүгіндері астанада Есіл өзен жағасындағы 19 ғасырдың ортасындағы тәуелсіздікті көздеген ең ірі қазақ көтерілісінің жетекшісі Кенесарының ескерткіші тұр. Кенесары ханның ескерткіш мүсіні қазаққа тәуелсіздік бұйырып, өз билігін өзі жүргізген кезде 2001 жылы орнатылды. Алайда, бұл өзімен өзі тұрған күйде аса маңызды емес. Соңғы хан Кенесарының мұрасын сақтау мәселесінде Қазақстан билігінің қайшылығы мен салғырттығы байқалады. Қазақтың 300-нің өкілдері 1841 жылғы 7 қыркүйекте Кенесары хан сайлаған. Қазақ хандығы қалпына келтірілген. Кенесары өзін қазақ жерлерін түгендеушімін, Абылай ханның уағындағы қазақ хандығының аумағындағы тұтастырған қалпына келтірушімін деп жариялап, Ресей құрамына кірмеген жерлердің толық дербестігін сақтауды мақсат етті. Қырғыз тарихшыларының мәліметі бойынша Кенесары Жамбы ауылына жазаға жығылған. Бұл қазіргі Қырғызстанның Майтөбе, Кекілік, Сеңгір аймағы. Ал Кенесарының басы неше түрлі аңызға негіз болып, әлі күнге бүгінгі Ресейде маңып жүр. Кенесары ханның кесілген басы жеңістің дәлелі ретінде омбыға патша басшылығына жеткізгені белгілі. Бізге мұны растайтын жаңа деректер табудың сәті түсті. Мұны 20 ғасырдың басындағы қазақтың ұлттық көсемі Әлихан Бөкейхан Сұлтан Кенесары Қасымовқа байланысты тарихи материалдар атты 1923 жылы Ташкентте жарық көрген кітапшасында растайды. Ол мақаласын Степняк деген атпен жариялаған. Бұл Әлихан Бөкейханның көптеген бүркеншік есімдерінің бірі. Дәл осы екі адамның сатқындығынан Кенесарының шағын қолы қоршауға түсіп, ханды қырғыздардың тұтқындағаны тарихи шындық. Қырғыздармен шешуші шайқаста түсер алдында Сапатай мен Рүстем бірнеше мыңдық атты әскерін ұрыс даласынан алып кеткен. Кенесары ханның басын табуға бұған дейінде әрекеттер болды. Қазірде іздеп жатқандар бар. Жекелеген ынталылар, ғалымдар және тұтас институттар ғана емес, сонымен бірге оқта-текте мемлекетте оны табуға әрекет жасады. Енді міне 2021 жылы сәуірдің басында Қазақтың соңғы ханы Кенесарының бас сүйегі табылды деген ақпарат кеңінен тарап кетті. Бұл туралы Шоқан Уәлиханов атындағы тарих және этнология институттарының директоры Зиябек Қабылдин сүйінші сұрап, Фейсбуктегі парақшасында жазды. Тарихшының айтуынша, ол сұлтанның бас сүйегін қайтарумен айналысатын ресейлік комиссияға қатысуға шақыру алған. Әзірге дипломатиялық мәселелер шешіліп жатыр. Сондықтан ханның басы нақты қай жерден табылғаны туралы айтылмады. Сүйінші, Кенесары ханның бас сүйегі табылды. Мені ұлы ханның бас сүйегін елге қайтару туралы эксперттік комиссия құрамына қосты. Бүгін біздің ұлттық тарихымыздың жаңа кезеңі басталады. Бүгін біздің Қазақстан мен Ресей арасындағы әріптестік достық қарым-қатынасымыздың тіпті бөлек кезеңі басталады. Ресей мәдениет министрлігі тарапынан Кенесары ханның бас сүйегін Қазақстанға қайтару жөніндегі ресейлік эксперттік құрамға шақырту алдым және өз келісімімді бердім. Өйткені Кенесары ханның бас сүйегі табылды. Дәл қазір ханның бас сүйегінің қайдан табылғанын немесе қазір қайда тұрғаны туралы егжей-тегжейлі айта алмаймын. Бұл жерде дипломатиялық формалды мәселелер бар. Ал ұлы ханның бас сүйегін Қазақстанға қайтару туралы бастама Ресей билігінің жоғары лауазымды тұлғалары тарапынан болғаны анық, деп жазды тарихшы. Алайда
Бас сүйектің Кенесары хандығы екеніне шүбә келтірушілер де аз емес. Айта кетсек, бас сүйекті омбыда өз көзімен соңғы көргендерінің бірі жазушы Сергей Марковтың жазуына қарағанда бас сүйектің бір маңызды ерекшелігі бар екен. 2014 жылы Омбы облысының мұрағатынан табылған бір парақ құжатта бірқатар маңызды мәліметпен бірге бүлікші сұлтан Кенесары Қасымұлының уақыт өте сарғайған, маңдай тұсына патшалықтың мөрі басылған бас сүйегі сақталғаны ойып жазылған еді. Әлі де сенімсіздік бар. Олар бізге оралғалы отырған Кенесары ханның бас сүйегі ме? Менің ойымша біз мұқият сараптама жасауымыз керек. ДНК немесе басқа әдістер арқылы бұл оның бас сүйегі ме жоқ па екенін анықтайтын шетелдік зерттеушілерді шақыру керек. Сондықтан қуануға әлі ерте. Бұл оның бас сүйегі екеніне толық сенімді болуымыз керек, дейді саясаткер Дос Көшім. Бас сүйек жеткізілген кезде оны мұражайда көрсетпеу керек деп ойлаймын. Біз денені және басын жерлеуіміз керек. Бас сүйек витринада тұрмауы қажет. Бұл біздің тарих алдындағы борышымыз. Кенесары ханның Қырғызстанда қалған мәйіті табылмағандығы туралы әлі де айтылып жүр. Бірақ мен нақты айталамын, бас денемен бірге болуы керек. Бұл ежелден бері жалғасып келеді. Соңғы қазақ ханының басы денеден бөлек тұруының өзі меніңше бәрімізді мазалайды, деп түйіндейді саясаткер. Қазір ғалымдар арасында Кенесарының бас сүйегі қатысты пікір екі бағытта. Алғашқы топ бірден жерлеу керек дейді. Ал екінші топ сүйек халық қазынасы, ол алдағы уақытта да зерттеу нысанасына айналу керек дейді. Жерлеу үшін де, сүйекті зерттеу үшін де қаражат керек. Ол қаржы қазіргі қиын экономикалық жағдайда табылады ма? Жерлеу шығыны 500 миллион теңге көлемінде. Оның ішіне палеонтологиялық ДНК анализі, жерлеу жұмыстарын ұйымдастыру және жер қойнына тапсырғанша сақтайтын саркофаг кіреді. Хан Кененің бас сүйегін елге қайтару туралы сөз Қазақстан тәуелсіздігін алған алғашқы жылдардан бері айтылып келеді. Түрлі мінберлерден түрлі лауазым иелері, тарихшылар мен зиялы қауым өкілдері, саясаткерлер және қазақ халқы қазақтың соңғы ханы Кенесарының бас сүйегін елге әкелмей толайым той болмайды деп айтып келеді. Сонымен ұлы ханның бас сүйегі мен мылтығы, дулығасы сияқты жеке заттары Қазақстанға оралуына бірнеше ай ғана қалды. Ханның бас сүйегі елге әкелінетін болса, тәуелсіздіктің туы желбірей түсіп, мемлекет құрушы қазақ халқының рухы көтерілер еді. Кенесары ханның тағдыры қазақ тарихынан еш уақытта бөлінбейді. Ендеше сол күнді асыға күтейік. Каналға жазылып, лайк басып, пікір білдіріңіздер.